деген халық бар жер бетінде. Тәңірдің рахман нұры келбетінде. Кемел тау маңдаласын ен жайлап, тірліктің тал бесігін тербетуде. Бас ұрмай, тағдырына алма қайып, ғұмыр кешкен құшағын кеңге жайып, қыран мінез құбылыс сол халықтың, табиғат тумысы да таң ғажайып. Жауқазын шақ, жас кезімнен арманым, мен өмірден өз жолымды таңдадым. Арым менен намысыма жүктедім, туған елдің нар көтермес салмағын. Біздің ұрпақтың басына халқымыздың аса бір тарихи зар заманы келді. Оны бізден ерте де терең түсініп, қатері көп өмірді өзгертуге күрескен қайран ағаларымыз бен апаларымыз. Бәрі көріп отырған көріністердей ғана емес, жан түршіктірген, сана мен сезімді уға толтырған, еңсесін көтеруді ғасырлар бойы армандап келе жатқан елдің тамырын балталаған кезет. Уақыт бізді көрермен ғана емес, күрескер болуға да шақырған. Тыным жоқ, жаным тәніме, ерем деп көз сүздірмекке, фәнидің мазмұн мәніне, өлім бе, өмір сүрмек бе. Тегімде қанат қаққан ұямда, халық десе, ел десе ішкен асын жерге қоятын, білімділігімен, қарапайымдылық мен парасаттылық арқылы аттары елге кең тараған ортет. Қаным тамған жері баяным, есім жиып бақ кіріп шыңғаладым. Бүкіл ғалам түйсігімде түрленіп, дүр сілкіндім, оң солыма қарадым. Елімде бар құрайлы, жерімде бар шұрайлы, білмей далмын. Неліктен жүрегім қан жылайды. Доп ойнадым тоздырды,
Асық ойнадым аздырда. Осынша азып тозардай, тәңірім неден жазғырды. Діңкем құрып сүлеледім, сірніктім. Санам салқын тартты, алтын жалатқан. Әу басында түбі шикі тірліктің тағдыр мені тозақ үшін жаратқан. Менің өмірімде бір бақытты шақ болса, ол тағдырдың мені орыс академигі Михаил Антонович Усовпен кездестіргені. Оның маған деген көзқарасының ерекшелігі. Және бір бағым, ол мені қазақтың данышпан қаламгері Мұхтар Әуезовпен достасып, өмір бойы жан дос, сырлас серік болуға алған мүмкіншілігім. Екеуміздің де қиялға толы, қатар соққан жүрегіміздің үндестігі. Сыр қиял уызына қашпаған, жерік болдым таза ден пәк ділменен. Бақыт тілеп есігім жоқ ашпаған, сордан қашып, тесігім жоқ кірмеген. Жақсыны да, жаманды да көргенмін. Көре-көре шайырландым, шерлендім. Көңіл кірі көздің жасын көлдетіп, бұлт астынан шықпаған күн, өлген күн. Мен халықпен біргемін, бөтенемен. Бүйдалы боз тайлағымын жетелеген. Халқым менен жусаннан аласамын. Халқым менен биікпін бетегеден. Сыртында емес, халықтың ішіндемін. Халық алтын қалыбым түсінгенім. Халық қалып біледі кесек ұлдың кішіргенін, көпініп ісінгенін.
Заманға түс келдім, дамып ой қозған. Арман қиял жұлдыз барлап ай қозған. Жезғазғанды кім ашқанын ел айтар. Қанышты ашқан, жер биігі жезғазған. Туған елдің еркек кіндігі зарпымын. Қапыл өткен қамын жеумен қалқының. Жезғазғанның тезі өмір арқауым. Жезғазғанның жезі көңіл алтыным. Жезғазғанның байлығын дәлелдеу, оның қайнар көзін ашу. Менің өмірлік мақсатым болған рас. Өкінбеймін. Маңайымда аяғымды шалушылар болса дағы, осы бір тұлғаларға ризамын. Бұл менің емес, халқымның жеңісі болатын. Қуанышта, қасіретте құшқанмын. Құша-құша құсаландым, қыстандым. Өлген күннің қонып алтын тағына, тәңір сіңген тексіз түнге дұшпанмын. Мен халқыма ризамын. Халық маған қарайлап қамайлаудан жалықпаған. Халқымның ұятына қалам ба деп, қалыбында өртеніп, жанып барам.
соғыстың дауылы да, осыған дейін де қырылғаны аз болмаған халық тағдырының жазылмас жарасы. Қазақ батырларының сауыттарын сақтайтын сандығындай болған жездінің ұлы жеңіске қосқан үлесін тарих бағалай жатар. Дамуы халықтың ұл қыздарына қосымша жауапкершілік артатыны заңды. Бірақ санамда мұз, тас денем, батар күндей пәстенем. Қайтып өмір сүрмекпін, билігі жоқ бас менен. Қаныш не берді Жезқазғанға, беймәлім. Жезқазғанның нәрі бойға жиғаным. Жезқазған деп жаным шығар кеудемнен. Жезқазған деп үйірілер иманым. Аудандық соттан бастап, республика ғылым жетекшісіне дейінгі аралықтағы өмір не көрсетпеді. Тірі жанға артпан ала өкпемді, туасы өзім кінәлімін бәріне. Шекесінен қарап шенді шекпенді, салсын мейлі іргелер нәріге. Кімде болсаң ауырыңды арт, жеңіл кел. Жөнсіз тергеп тынсымды тарылтпа. Жалған құдай мен жасанды тәңірлер сүр алмас мені пенде қалыпқа.
деген халық бар жер бетінде. Тәңірдің рахман нұры келбетінде. Кемел тау, маң даласын ен жайлап, тірліктің тал бесігін тербетуде. Бас ұрмай тағдырына алмағайып, ғұмыр кешкен құшағын кеңге жайып, қыран мінез құбылыс сол халықтың, табиғат тумысы да таңғажайып. Нұр жаусын деп талаптандым, талмадым. Ата-баба әз үмітін жалғадым. Жан шуағын, жүрегімнің жылуын, риза бол халқым, саған арнадым.